Мен Торай Пеппамын. Бұл менің кішкентайыным Джордж. Бұл шошқа мама. Ал бұл шошқа папа. Торай Пеппа. Джордждың туған күні. Бүгін Джордждың туған күні. Бүгін таңертең әлі өте ерте. Джордж, әлі өте ерте ғой. Динозавр. Төсегіңе бар. Біреу ерте оянып алған сияқты ғой. Туған күніңмен, Джордж. Джордж мені оятты. Туған күніңде сен де бәрін оятып алдың, Пеппа. Ол басқа. Ол менің туған күнім еді ғой. Ал бүгін Джорджтың туған күні. Ха. Туған күнімен, Джордж. Мінекей сенің сыйлығың, Джордж. Динозавр. Ол динозавр сияқты бірдеңке болатынын білдім. Кәне, қарнын басшы. Мына қорқынышты ғой. Джордж, мен саған құттықтау ашық хатын жасадым. Қандай сурет екенін болжап көрші. Джордж болжай алмай тұр. Мен саған гүл салайын дегем. Джордж гүлдерді жақсы көрмейді. Бірақ соңында менің салған суретім... Динозавр. Бұл әдемі сурет екен, Пеппа. Я, мен суретті өте жақсы саламын. Қазір Джордждың туған күніне арнап, арнайы бір жерге барамыз. Алақай, кеттік. Қайда барамыз? Көресің. Отбасы Джордждың туған күнін тойлауға барайын деп жатыр. Біз циркке барамыз ба? Жоқ, бірақ ол жерде де жақсы. Киноға ма? Жоқ, әлде қайда жақсырақ. Мен әбден таба алмадым. Қайда бара жатыр екен? Келдік. Отбасы мұражайға келді. Біз неге мұражайға келдік? Жүр, қазір көресің. Джорджды қандай сыйлық күтіп тұр екен? Джордж, дүниеде бәрінен де ең көп нені жақсы көресің? Динозавр. Динозавр. Джордждың сыйлығы мұражайдағы динозаврлар бөлмесі болып шықты. Бұл қайтадан қызық емес, динозаврлар. Динозавр. Қорықпа, Джордж. Бұл шынайы динозавр емес. Ол жай робот қой. Қара, мен мына орынға тұрамын да, және... Енді сені тағы бір тосын сый күтіп тұр. Джордж пен Пеппаның барлық достары осында. Тосын сый! Қоян мама Джордждың туған күніне арнап торт жасады. Кәне, бұл қандай пішіндегі торт екен, кім болжай алады? Динозавр пішінде? Иә, шынымен. Қандай керемет болжау, Пеппа. Туған күнімен, Джордж. Енді соңғы тосын сый қалды. Жүріңдер. Соңғы тосын сый не екен? Ол не деп ойлайсың, Пеппа? Менің ойымша динозаврға қатысы бар бірдеңке. Оу, бұл не? Хи-хи, бұған тек қана ауаны үрлеу қалды. Мен білем, мен білем, ол үрлемелі қамал. Пеппа үрлемелі қамалдарды жақсы көреді. Бірақ егер ол Джордж үшін болса, неге ол динозавр сияқты бірдеңке емес? Бұл динозавр ғой. Үрлемелі динозавр. Алақай! Джордж үрлемелі динозаврларды жақсы көреді. Бәрі де үрлемелі динозаврларды жақсы көреді. Бұл керемет қой. Туған күнімен, Джордж.